Мұхтар Әуезов ауыз әдебиеті мен классикалық әдебиеттің батыс пен шығыс көркем сөз мұрасының озық дәстүрін жете меңгеріп, қазіргі дәуірдегі қазақ әдебиетінің реалистік сапасын арттыруға, әдеби тілді байытуға ересен зор еңбек сіңірген 20 ғасырдың ұлы жазушысы. Мұхтар Әуезов әлем әдебиетінде жалпы адамзаттық құндылықтар негізінде өрнекті із, тағылымды табыс қалдырды. Мұхтар Әуезов мұрасы қазақ әдебиеті көкжиегін кемелдікпен толықтырып, қазақ руханиятына даңғыл жол салуымен де ерекшеленеді. Мұхтар Әуезов есімі Абай есіміменен рухани сабақтастықты жалғастырып, адамзаттық құндылықтар шеңберін шеберлікпен дамытуымен де асқақтай түседі. Мұхтар Әуезов үшін мәңгілік мәнді тақырып Абай тақырыбы. Хакім Абай жазушы шығармашылығының өмірлік мән мағынасына айналды. Қазақстан үшін екінші Абай атанған Мұхтар Әуезовтың тұғырлы тұлғасы бүгінгі ұрпаққа өнеге.